Алматыда бұрын соңды кездеспеген кеселмен туылған сәбиге ота жасалды. Шақалақтың мұрнына жабысып шыққан ісік медицинаға беймәлім. Онымен қоймай, сәт сайын өскен ақыры, кісі жұдырғындай боп үлкейген соң, 6 күндік нәрестеге жедел түрде ота жасатуға тура келді. Ал отаны 5 бірдей хирург жұмылып жасады. Ісік бала туылғанда түйедей ғана болған екен, алайда небәрі 6 күннің ішінде жұдырықтай болып өсіп шыға келген. Кеселдің кесірінен сәби өздігімен тыныстай да алмай қалыпты. Сондықтан да сәбидің өміріне шұғыл түрде араша түсуге тура келді, дейді дәрігерлер. Жаңа туылған нәрестеге ота жасаған ақ халаттылар мұндай ісікті бұрын соңды көрмегендерін айтады. Белгілі болғандай, мида пайда болған өсіңді мұрын арқылы сыртқа шыққан. Дәрігерлер бұл жатырда жатқанда жұқтырған вирустық инфекцияның салдары болуы мүмкін дегенді айтады. 4 сағатқа созылған ота сәтті аяқталды. Жарық дүниеге келе сала қауіпті кеселмен күрескен қызға ата-анасы әлі ат қоймапты. Қазір шақалақ толық сауығып, бірер күнде ауруханадан шығарылады. Қазақстанда бұл бірінші рет жасалынып жатқан ота. Бұл өте сондай күрделі, сондай бір ақау болып тұр. Туа біткен ақау. Біздің де бір неміз болды, сондай бір қорқынышымыз болды. Бірақ әйтеуір жасап, қазір енді ата-анасы келіп, анасы күніге кіріп тұрады жаңағы. Ата-анасының қуанышында шек жоқ. Ол кісілермен қосылып, біздің де қуанышымызда шек жоқ.